Олар тағдырдың маңдайға жазғанына орай жанардан айырылды. Олардың әлемі саусақ ұшындағы өзгеше әлем. Олар өмірді біздерден басқаша жүрек көзімен көреді. Армысыздар, қадірменді көрермен, бүгінгі хабарымыз жан дүниесінің жарығымен өмір сүретіндер туралы болады. Такси? Такси ждет фойе. А, да? Все, тогда я одеваюсь, а я такси. Бақытжамал Кәрібайқызы, Астананың жергілікті тұрғыны. Бір баласы, қос немересі бар. 1973 жылы қазіргі Еуразия ұлттық университетінің француз тілі мамандығын тәмамдап, Есіл қаласының орта мектебінде мұғалім болып жұмыс істейді. Сол кезде тұмауға шалдығып, дерті демдеп, қос көзі мүлдем көрмей қалған. Содан бергі жарығы жанарының ішінде. Жастайынан еңбекқор Бақытжамал көз көрмей қалса да, үйді қол қусырып отыра алмаған. Арнайы зағип жандарға деп Брайль ойлап тапқан әдісті пайдаланып, өз бетімен Құран үйренген. Бүгінгі күні Әзірет Сұлтан мешітінде көзін ашар көретін немесе мүлдем көрмейтін жандарға Құраннан дәріс береді. Жанары көрмесе де еңбек етіп жақындарын асырап отыр. Тағдыр тауқыметті талқысына салған сәтте сынып кетпеуіме Хақ Тағаланың кітабы медеу болды дейді. Мынау көрмей қалғанда қасында бауырларың ата-анаңа батады. Дәрменсіз болып қарап тұр. Соны олар мен емес, мен оларды жұбаттым ғой. Әлі бұл уақытша көріп кетемін, иншалла әлі жаспын деп. Әрине, мынау Құран деген бұл бір адамға күш береді. Құран оқыған қуат береді. Содан қуат алам, өзімнің сол сабырлығым шығар. Осылай өзім қуаныштымын осы. Өзімнің мынау мамандығымды өте жақсы. Ең бірінші маған мүгедектік береміз дегенде мен одан бас тарттым. Мен қайтсе де көрем, қайтсе де мен жұмыс істеймін. Өйткені мынау әкемнен дарыған, әкемді ұстаз, менен кейін інім, сіңілім ұстаз болып істейді. Қалай мен мектепте сабақ бере алмайын деп өзім енді талпыныс болды өмірге деген. Енді және бауырларым, анам, ата-анам қиналып тұрғанда өзің ар жағында сабырлығың сол қуат берді деп ойлаймын. Ресми мәліметтер бойынша қазіргі кезде Қазақстанда көз ауруына шалдыққан 1,220,000-нан астам адам бар. Оның ішінде 550,000-нан астамы мектеп жасындағы балалар. Ал осылардың арасында 20,000 қазақстандық жарық дүниені мүлдем көре алмайды. Негізі зағип жандар дегенді айтатын болсақ, Астана қаласы бойынша 17,000 мүмкіндік шектеулі жандар бар ғой. Соның ішіндегі 5% құрайды. Мектептегі балалардың 20-25 бала болатын болса, соның 3-тен 1-і көзілдіріп кетеді. Оның ішінде қаншасы тексерілмей жүр, ол әлі белгісіз. Дүниедегі біз білетін теңдессіз жарық қос жанарымыз. 62 тамырынан 12 мүшесінің бәрінен сәлде болса кінәрат табылмайтын адам, әй қайдам, жоқ шығар. Дегенмен дүниенің ғаламатын миллиондаған түспен құбылған бай реңкін ажыратып, түйсікке жалғайтын жайнаңдап тұрған жас жанарын жоғалтып, алыстағына не мұрнының астындағына аңғарылмай, таяқпен түртінектеп жүретін жандардың ішінің астан кестеңін әркім түсіне алмаса анық. Енді ол кісілерді мен зағип жандар деп айтпас едім. Ол кісілерді мен ерекше жандар деп айтар едім. Себебі неге десеңіз, ол кісілердің өмірге деген талпынысы, құштарлығы керемет. Көз көрмеу деген бұл өте қиын, өте ауыр адамға, өзіне, жан жағына, отбасына деген сияқты өте қиын ауыртпашылық. Өйткені көзбенен біз бүкіл әлемді, жан жағымызды, оқу білімді, түр-түсті деген сияқты жарықты, қараңғыны оның бәрін былай қойғанда, соның бәрін көзбен шешіп отырамыз, көзбен біліп анықтап отырамыз. Көз арқылы бүкіл жан-жақтың информациясын аламыз. Ал енді 86-87% даланың
несін жан жағымыздың информациясын көз арқылы келеді. Республикалық көз институтының мәліметіне сүйенсек, ананың құрсағынан кембағал туған зағиптардың саны уақыт өткен сайын азайып келеді екен. Қазіргі уақытта туа бітті ауру аздау, медицинаның өте жақсы біздің жетілуіне байланысты туа бітті ауру аз. Бұрынғы уақытта туа бітті болатын іштен ананың құрсағынан инфекциямен ауырып, көздері сол ауырып туып, ол уже емгерме қарай келмейтін боп, көздеген кішірейіп, солып деген сияқты сөйтіп туатын ертеде болған. Уақытына жетпей аналар баланы дүниеге келіп ататын, мысалы 6 айлық, 6 жарым айлық, олардың көз алмасы өсіп жетілмей туған уақыты. Ол уақытта көздің алмасы өсіп жетіліп, өзінің жақсылап көретін уақытын әлі жетпей. Даланың адамына қарағанда қала тұрғынының көз жанары әлсіз, ерте солғыш келеді дейді офтальмолог мамандар. Қаланың балалары көбірек нашар көргіштігі көп ішінде қаланың балаларының. Олай болатын себебі қаланың балаларының көздің алысқа қарай бұр жіберіп көздің зор дейміз ғой, соны алыстан қарауға бір нәрсені, анау жақта не бар екен, анау тұрған не екен деп қарай алмайды қаланың баласы. Көзі оның бараттарына үлкен үйге тіреледі, әйтпесе анау ағашқа тіреледі, әйтпесе анау көп болса бір 200 метр, 300 метр жердегі бірдеңеге барып тіреледі, мысалы солай ғой. Далада жүрген балалар, далада ойнаған, далада көп жүрген балалар одан гөрі азырақ көзінің көргіштігі нашарлығы аз болады. Енді қазіргі уақытта, бұрынғы уақытта біз еще жас уақытында бізге профессорлар айтатын, сен Якутияда әшке киіп жүрген адамды көрдің бе деп. Мысалы, Ильяна Северный халықтардың ішінде, далада жүрген, ақ қардың ішінде, ен далада жүрген. Сол сияқты біздің қазақтың балалары бұрында далада жүрген, малдың арасында жүрген, күннің көзінде көп жүрген. Күннің көзінде бала көп жүрмейді қазір. Күннің көзі керек өсіп келеатқан балаға. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының негізгі 4 жұмыс бағытының бірі қайырымдылық, мұқтажға қамқорлық, оны сабырға шақыру қазақ халқының қанында бар ізгі қасиет екені даусыз. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи вассаламның хадисінде, Термизиден жеткен хадисте, кімде кім көз жанарынан айырылып соған сабыр қылатын болса, ол адамға жәннаттан асқан сыйлық жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам осылай келтірген. Сондықтан бұндай зағип жандардың Алланың алдында сабыр қылып Алладан дұға қылған дұрыс болар. Қазақстанда 2014 жылдың көрсеткіші бойынша 620 мың жалпы мүгедектің ішінде 400 мыңы жұмысқа қабілетті. Ал 20%, яғни 83 мыңы бүгінде жұмыс істеп жатыр. Негізі мына соңғы кезде конвенцияаралық келісімге қол қойылды ғой, Қазақстан ратификацияға. Сол қойылғалы бері мүмкіндігі шектеулі жандарға деген көзқарас өте түбегейлі өзгерді. Бізде медицина өте дамыватыр. Біздің мына головной институтымыз, глазной институт, научный исследовательский институт глаздың болезни дейді ғой, Алматыда. Алматыда сол бар, осы жерде соның филиалы бар, бүкіл аппаратуралары бар, дүние жүзінде не шығып жатыр, не бар, соның бәрі бар. Өте жақсы. Елбасымыз мүмкіндігі шектеулі жандар қоғамда ел қатарлы, тең құқылы болуы керек. Ол өте маңызды деп атап өткен. Бүгінгі таңда елімізде әлемнің дамыған елдеріндегі стандарттарға сәйкес зағиптарға барлық жағдай жасалып отыр. Осыған жауапты мемлекеттік ведомстволар 2020 жылы барлық кемшіліктер түзетіліп, мүгедектерге толыққанды жағдай жасалады дейді. Эллен Келлердің ең қиыны көзсіздік емес, көретін адамдардың көрмейтіндерге қарым-қатынасы дегеніне алып қосарымыз жоқ. Жалпы мүмкіншілігі шектеулі жандарға мемлекет жағынан көмек тесіп жатыр. Жылына бір рет санаторияға, тегін санаторияға демалып келуге, соның мүмкіншілік жасаған, ай сайын жәрдемақы алып отырады ол кісілер. Қоғамдық орында арнайы жол төселген. Зағип жандарға көмекшілер, сол көмекшілер тағайындалады. Бір жерге барып келгені, бір жерге алып келгені дегендей. Одан кейін инватакси деген бар, өзіңіз білесіз. Мысалы алдын ала заявка берсе, апарып алып келеді. Сол енді жалпы стандартқа сәйкес қой, мүмкін шектеулі жандардың алатын өзінің қаржысына
бөлек, ол соған көмекші. Көмекші ретінде сол қарастырылған. Ары қарай жұмысқа орналастыру, әлеуметтік не арқылы, мекемеміз арқылы жұмысқа орналастыру осылар қарастырылған деп айтсақ та болады. Астана қаласында арнайы зағип жандарға арналған кітапхана жұмыс істейді. Мемлекеттің қамқорлығындағы кітапхананың барлық жағдайы жасалған. Біздің кітапхана көзі көрмейтін және нашар көретін азаматтарға арналған арнаулы кітапхана. Кітапхананың қорында 27 мың дана кітап бар. Оның ішінде дыбыстандырылған, жайпақ қаріпті кітаптар және брайль кітаптары. Кітапханамызда 1100 оқырманы бар. Бұл 1100 оқырманның ішіне осы зағип оқырмандар, 300-ден артық зағип оқырмандар. Қоғамда тағдырдың тәлкегіне ұшырағанмен қиындыққа мойымаған жандар өте көп. Оларда кемтарлығына қарап сырт көз сынағанымен рухани күші мол жандар 12 мүшесі түгел азаматтардан артық қызмет атқарып жүр. Сондай азаматтарға арналған мекеменің бірі Әзірет Сұлтан мешіті ұйымдастырып отырған зағип жандарға арналған Құран тәжуид сабақтары. Осындай көзі көрмейтін зағип жандардың ер адам болсын, әйел адам болсын, Құран оқып үйренем дейтін болса, Алланың сөзін үйренем дейтін болса, бізде Астана қаласында Әзірет Сұлтан мешітінде осындай зағип жандарды арнайы оқытатын өзі медресе бар, ұстаздар бар. Егер сондай зағип жандардың Құран оқып үйренгісі келетін болса, арабшадан үйренгісі келетін болса, сол Әзірет Сұлтан мешітіне хабарласса, иншалла сол жерден Құранды оқып үйренуге ол кісілерге мүмкіндік жасалған. Зағип жандармен жұмыс істейтін көпшілік мамандар сынаққа сабыр етіп жүрген жандардың рухани моральдық тұрғыдан көбірек шүкіршіл, адамгершіл болып келетінін алға тартты. Әрине, олар ерекше жандар, бірақ олардың өмірге деген көзқарасы, өмірге деген құштарлығы күшті. Олар өздерін біз көзіміз көрмейді, біз бірдеңеден кем біз деп есептемейді. Өзім көзін жанарынан айырылғанын қарамасын, өмірге деген құштарлығы, сабырлығы, әсіресе адамгершілігі енді сол жағын маған тәнті етеді. Ол кісілердің өмірге деген көзқарасы бөлек болып келеді әрине. Ол кісілер деген енді өзіңіз ойлап қараңыз, психологиялық тұрғыдан да, моральдық тұрғыдан да өте қандай ауыр. Соның ішінде оларды нағыз батыр десе де болады бір шетінен. Неге? Себебі деген сол, жан-жағы тас қараң болса да бейімделіп, өзінің орнын тауып жүрген азаматтарымыз өте көп. Мысалы, Павел Корчагин, Островский зағип жан болған ғой. Небір дүниелерін қалдырып кетті мысалы. Бірақ ол туыла біткен емес, кейін келе біткен зағип жан болды ғой. Сол сияқты пиано музыкант деген мысалы композитор болды. Сол сияқты тұлғалар өте көп, халық солардан үлгі алатындай. Бас ауырмағанның құдаймен іші жоқ дейді ғой. Осы кісілерден біздің көп өмірге түңілетін жандарға осы кісілерден көп өнеге алса болады деп те ойлаймын. Ата-ана ізін жалғастырар ұрпағын көзімнің қарашығы дейді. Астарлы сөз. Қарашық тіршілік атаулының бәрін көреді. Жан-жағына нұрын шашады. Кейде жарық өшіп, қайда жанғанда қариялардың көз ашылығыр деп, ақ тілеулі ықылас пейіл танытатында сондықтан. Тағдырдың жазуынан немесе оқыстан болған тас қараңғы түнек жиекте қалған ескексіз қайықты еріксіз еске түсіреді. Әйтеуір қармалап сипалап жанталасып ғұмыр кешкенің. Анасы нәрестесінің, ал баласы анасының бейнесін көрмей өмірден өткендері қаншама. Ендеше сау көзден артық қандай жарық жұлдыз болсын. Ең бастысы көкірек көзіміз бен жүрек көзіміз ояу, ашық болсын. Армансыз адам болмайды енді. Арман қарай ілімімізді көбейтіп, шәкірттерім көбейсе, және бір шәкіртім қазір дұрыс сабақ беріп жүр. Сол өзім бақытты санаймын, осындай сауапты істеп жүргеніме, Құранды меңгергеніме, бұл да Алланың маған деген берген сыйы деп ойлаймын.